Ел президенті тұрғын үй қатынастары туралы жаңа заңға қол қойды. Енді көп қабатта тұрғын үйлерді басқару тетігі өзгермек. КСК-лардың орнына осы ұйымдары келеді. КСК-лар бұрын бірнеше үйді қарамағына алып, бірінің ақшасын біріне сапырған. Жұмыстарының ашықтығына да күмән көп болды. Тұрғын үйлер тозып кетті. Заңға өзгерістерді енгізуге осылар себеп. Тұрғын үй қатынастары туралы заң парламентте ұзақ талқыланды. Депутаттар, мамандар мен аймақтардан өкілдер шақырып, елдің пікірмен санаса отыра өзгерістер қабылданды. Бұрын 10-нан артық үйді қарамағына алып, халықтан жиналған ақшасымен нәпақа тауып, өз есептері өздерінде болып келген КСК-лар енді жұмысын тоқтатады. Үйлердің ішкі инженерлік коммуникациялары тозып кетті. Елімізде 80 мыңнан астам көп қабатты үй болса, оның 26%-ына күрделі жөндеу қажет. Мемлекет бұл үйлердің қирауын күтпей керектігін түсінді. Енді бұған басқа қадам, реформа керек болды. Біздің қалада әлі жым-жырт. Көп адамдар ұқпайды. Сосын тағы айтайын дегенім, мына заңға деген көзқарас, көп қарапайым халықта көзқарас өте төмен. Жаңа заң бойынша тұрғындар оси ұйымын тіркейді. Оның төрағасын сайлайды. Үйді кондоминиум жоқ болса тіркейді. Қазір оны жасау тегін. Үйдің үш адамы коммуналдық бөлімге өтініш берсе жеткілікті. Екі форма болады, басқару формасы. Ол пәтер иелерін, мүлік иелерінің ұйымы, оси дейді. Және простой товарищество. Екі ақ форма. Вот. Енді бұл екі түріне келсек, ең қолайлысы ол оси, өйткені ол заңды тұлға, вот. Ол енді печати болады, ол міндетті түрде ана үйге екі счет ашу керек, текущий және накопительный. Майра Жамантайқызы заңды түсіндіріп, үйлерді көп аралады, бірақ тұрғындардың ортақ мүлікке деген түсінігі қалыптаспаған. Тек қана өз пәтеріңнен шығып, кішкене үйіңе қарап, тұрғандай болды, не болып жатыр, не істеу керек деген жолда, солай бәр адамдар, бір үйдің, бір шатырдың астында тұратын адамдар біріксе, сонда нәтиже болады деп ойлаймын. Қазір қаладағы КСК-лардың көбі жауапкершілігі шектеулі серіктестік құрып алған. Тұрғындардың қалтасын қағатын бизнеске қалалықтар көз жұма қарауда. КСК деген қазір енді бір не болып кетті, ешқандай бақылауға нетпейтін, сосын мен енді өзім қалада білем, көп КСК емес, уже ТО болып кеткен, оны халық білмейді, ТО деген ол, вообще кіші кәсіпорын, бизнес. Вот. Ешқандай отчет та бермейді, ол заң бойынша беру. Мы в своем доме ООСИ открыли в 2018 году. Біз өз үйімізде жеке мүлік бірлестігін 2018 жылы аштық. Он құрылтайша тағайындалды. Бірақ ол кезде біз басқару органы ретінде жұмыс істедік. Ал жаңа заң бойынша басқару органы болып, үй кеңесі сайлану керек. Бізде бір подъезде ғана мәселе бар. Тең жартысы ғана ақы төлейді. Сондықтан біздің ойымызша жаңа заң өте дұрыс қабылданған. Барлығы ашық болады. Бұл дей бұрынғыша аула сыпырушы, еден жуушы, электрик, сантехник деген сынды жұмысшыларға жалақы төлемейді. Қажет болған жағдайда келісім арқылы шақырып, атқарылған жұмысқа есептеседі. Банкте үйдің екі есеп шоты бар. Тұрғындар жинақ шотына қаржыларын құйып жатыр. Қазір 240 мыңнан астам ақша жиналған. Шығынды тұрғындар бақылайды. Я считаю, что когда один дом. Менің ойымша бір үй болғанда өзің қожайын, не істеу керектігін жақсы білесің. КСК бірнеше үйді басқарғанда түсініксіз, ешқандай жиналыс болмайтын, ақша қайда кетіп жатқанын білмейсің, ал осылай болғанда жақсы, бәрі ашық. Үй аула сыпыршы ұстамайды, өз ауларын жабылып, қардан өздері күрейді, жалдауға да болады. Бұл жаңа заңға сай құрылған Семейдегі алғашқы үй. Гүлназ Хаукен, Нұргүл Садықова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.